Хей, бәріңе сәлем, достар! Бұл сендермен Нұрберген. Мен дейтін бүгін дейтін сұрақ жауапқа жауап беретін боламын, достар. Онда кеттік, достар. Бірінші сұрақ бізде: сенің жасың қаншада дейді, достар. Менің жасым, әрине, 13-те және де болды, 13-те, 2012 жылы. Ал екінші сұрақ: шын атың кім дейді. Менің шын атым Нұрасыл. Ана неде жазылып тұру керек болады, достар. Мен Нұрасыл, бірақ Ютуб аккаунтым Нұр болады. Және де сенің осы Ютуб аккаунтыңнан басқа Ютуб аккаунтың бар ма дейді. Негізі бар болатын, бірақ ол қазір жоқ. Оны удалить тастаған болатын ол аккаунтты, потому что актив жоқ және түк те дұрыс істей алмай қаламын. Сондықтан оны өшіріп тастаған болатын, удалить етіп. Төртінші сұрақ: сен қай ютубермен коллаб түсіруші едің дейді. Мен ба? Мен білмеймін. Мен мысалы, кіммен түсірсем болады? Мысалға, мен Нури Крафт, солармен түсіре бере бередім, бола береді ғой. Олармен де бұрында түсірген, бірақ қазір түсірмейтін болдым, достар. Қазір білмеймін, кіммен түсіремін, сондықтан білмеймін, достар. Енді екіншісі кетті. А, так, сен жаңа жылды Майнкрафтта қарсы аласың ба дейді. Мен, иә, Майнкрафтта қарсы аламын және де Майнкрафтта видео түсіруге тырысамын. Жаңа жылда сөйтіп видео түсіруге тырысамын, достар. Егер де үлгерсем, түсіремін, үлгермесем, түсірмей қаламын, достар, ол белгісіз пока. Және де сен жаңа жылды қалай қарсы аласың? Ну, үйде не, отбасымызбен бәріміз қарсы аламыз шын өмірде. Ал Майнкрафтта кәдімгідей енді елка, сондайлар жасап қарсы аламыз да енді, достар. Және де сенің осы Ютуб аккаунтыңа қанша жыл болды дейді. Менің осы Ютуб аккаунтыма бір жыл болды, 1,5 жыл болды, иә, 1,5 жыл болды. Скоро 2 жыл болады, бірақ әлі емес, достар. Сондықтан пока әлі 2 жыл болмайды. 2 жыл скоро болады, жақында ол. Және де сенің осы Ютуб аккаунтыңа қанша жыл болды дейді. Сол болды. Және сен қай ютуберді жақсы көресің, күнде көресің? Мен негізі Компотты көремін және де содан бірге кішкене көріп, былай қызығамын да, өйткені видеолар маған оның ұнайды, достар. Және де, достар, ё-моё, сенің қызың бар ма дейді. Жоқ, достар, менде қызым жоқ, сондықтан жоқ, ондай сұрақтар қоймай ақ қояйық. Так, сен қай тамақ түрін жақсы көресің? Достар, ой, соның бәрін сұрау керек па? Мен қай тамақ түрінде? Сол ет жақсы көремін, бешбармақ жеймін, болды, соларды жақсы көремін, достар. Ну, болды. Және де тағы да басқа сұрақтар да қойыпты. Мысалға, сен осы Ютуб аккаунтыңа, так, сен менімен Ютуб түсіргің келеді ма дейді. Нури Крафт жазыпты ғой. Ой, ну, конечно, түсіремін ғой, бірақ уақытым пока болмай жүр ғой, сондықтан сенімен түсіре алмаймын пока что, бірақ түсіруші едім. Және де Ютуб аккаунтыңа айттым ғой бағана, 1,5 жыл болды, пока 2 жыл болмады, жақында болады. Сондықтан жақында болады. Өзім Ютубқа саламын, 2 жыл болды каналыма деп, сондай салатын боламын. Және де сен Майнкрафтты қашаннан бері ойнайсың дейді, достар. Мен Майнкрафтты уже ұзақ уақыт бойы ойнаймын, примерно уже 4 жылдай ма болып қалды ойнап жүргеніме. 4 жыл ма, жүз 3 жыл, 2 жыл болды, по-моему, 2 ма, 2,5 ба, сондай жыл болды, достар. Көп болмады әйтеуір ондай қатты. Сонда да, бірақ олай тырысамын ғой, достар. Так, достар, короче, иә. Так, онда болды, достар. Егер де видеоны ұнаса, лайктарын басып, подписка жасап кетіңдер, достар. Бізде осымен бітті, достар. Енді осы бір паркурды өтіп көрейік, достар, иә. Кеттік. Ал қазір мен осы паркурды дайындап қойған болатынмын, сұрақтар қойып болғаннан кейін өтеміз деп. Так, енді өтеміз қазір осыны, достар. Бұл еще қиын бар ғой, сондықтан бұны өте қиын болады. Так, мына жерде неге бірінші? А, бірінші. Так, тіке барайық. Ал, ох, е, мастер болғансың ғой, достар. Так, қазір енді дейтін, опа, опа, қатты, достар. Мен паркурда мастер емеспін, сондықтан өтуге тырысамын, бірақ сонда да, ойбай. Жарайды, так, достар, тез тез өтіп көру керек. Анау жаққа дейін өтейін. Ну ладно, қатты не емес, по-моему, бірақ маған что-то неудобно болып тұр, достар. Так, опана, ойбай, достар, басылып кетіп жатыр, ё-моё. Бұрынғы үйренбей жатырмын просто ше. Бұрынғы нелер керісінше маған ұнайды да, соған үйреніп қалғанмын ғой, достар. Так, опа, үлгердім. Ойбай, мен секіріп. Жарайды, достар. Так, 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 лучше выживание өтейінші, достар, иә. Так, болды. Опана, опа, опана. Так, достар, тез тез өтіп көремін қазір. Оп, так, аха, ё. Так, аха, болды, өттім. Опа, қазір осы жерде не істеп құлап қалмасам болды. Ема, ана жаққа дейін ба? Давай, қазір көрейік. Ал, так, опа, нормально, нормально, өттік. Айбай, а, бәсе, ё. Так, аяғым. Так, опа, а, өттім ау, шошып кеткенсің ғой. Так, фух, ема. Так, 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 өту керек болады қазір бізге. Қалды құлап қалмау керек, достар. Уф, достар, камераны өшіріп қойдым да, тез тез өттім, ё. Так, отырғым өттім. Уф, так, опа, е, құлап кеттім, ё, надоел. Қайда мен? Ё-моё, достар, короче, быт болды ғой, ё, бәсе. Так, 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 опа, мынада тұрып енді былай секіремін ба, бәсе? Так, опа, мына өтіп көруге тырысайыншы қазір тез тез ше, былай. Опа, алаңдамайды, тым қиналып отыр, достар, надоел уже. Так, жарайды, мә, ботпын ғой мен, бот мынадан. Жарайды, достар, мен қазір өте алмаймын, мә. Достар, егер де видеоны лайктарын басып, подписка жасап кетіңдер, достар. Онда бәріңе қош, сау болыңдар.